сегодня 12 октября. Мы третий раз дали Минюст список инициативной группы. Сегодня было 2149, из них 1150 именно с видеоподтверждением, хотя это не требуется. То есть нам два раза незаконно отказали, если откажут третий раз, мы все равно будем продолжать в том же духе. Если тот раз пришло 25 человек, сейчас может 50-100 пришло в юстиции, в следующий раз мы приведем сотни и тысячи людей. Пока нас не зарегистрируют, мы добьемся регистрации оппозиционной партии «Алга Казахстан» в любом случае. И именно пока на их по закону. И будем постоянно добиваться, чтобы зарегистрировали нашу партию. Кадрлы достар, біздер бүгін әділетсіз министрлікке үшінші рет құжаттарымызды тапсырып шықтық. Оны тікелей эфирде көрсеттік, қалай болған. Сондықтан ол мәселені бәріңіз көріп біліп тұрсыздар. Ал қазір енді біз жауабын күтіп тұрмыз. Бүгін беруге тиіс жауабын. Біз енді ойлаймыз, олар амалы жоқ бізге жол ашуға тиіс деп есептейміз. Өйткені біздікі барлық заңды, құжаттарды толық тапсырдық. Тізімде 2200 адам, оның 1150-і видео растауменен кетті. Сондықтан оларда ешқандай негіз жоқ бізді тоқтатуға. Бірақ егер тоқтатып жатқан жағдайда, біз бәрібір осы тірлік жалғастыра береміз. Атап айтқанда, әрі қарай тағы да ұдал топ мүшелерін көбейтіп, соның ішінде видео растауды көбейтіп, соның барлығын тағы да мүмкін бір аптадан кейін, 10 күнден кейін тапсырып, қалай болғанда да әділетсіз министрлікті осындай өзіміздің тірліктерменен мазалай береміз. Қашан бізді тіркегенше жалғастыра береміз, осы күрес жалғаса береді. Сондықтан ол жөнінде ешқандай күмән жоқ. Біз білеміз бұлардың қалай тірлік жасайтынын. Заңсыз тірліктері, ешқандай дәлелсіз, негізсіз тіріктер. Сондықтан біз оның барлығын ескере отырып, осы күресті жалғастырамыз. Қашан нәтижеге жетіп, біздің партия тіркелгенше жалғаса береді осы күрес. Демек, біз қашан жеңіске жеткенше тоқтамаймыз. Оған ешқандай күмән жоқ. Құдай қаласа тіркеліп, сосын жұмысқа кірісеміз деген біздің шешіміміз өзінің орнында. Ол ешқандай да өзгеріс жоқ шешім, өзгеріс болмайтын шешім. Күрес жалғаса береді. Алға Қазақстан. Алға Қазақстан. Белсенділер бастаған партияны қолдап, Алға Қазақстан оппозициялық партиясын тіркеу үшін өз үлестеріңізді қосыңыздар.